Армысыздар қазақ елі. Мына Қазақстанда мына дүкен, асхана, жаңа кафе ұстайтын мына солардың иелеріне айтарым. Мына жұмысшы қыздар болады ғой, мына кассада, админда істейтін, админ болып істейтін. Соны жұмысқа аласыздар ғой, соны дұрыстап бақылаңыздар. Мына кейбір мына дүкендерде мына кассада істейтін қыздар елдің ақшасын жейді екен. Жегенде мысалы бір зат аласыз ғой, зат алған кезде мысалы кесеге ақша бересіз. Ақша берген кезде, мысалы, сдачасын қайтарған кезде көбінесе 200 теңге, 500 теңге ұстап қалады. Мысалы, мен 500 теңге бір зат алдым, 2000 теңге бердім, маған 1500 теңге беру керек қой. Сонда кесек 1000 теңге береді, содан қалған тиындап береді. Әдейі. Сонда тиындап бергенде енді маған енді 500 теңге беру керек қой. Ол 500 емес, 300 теңге, кейде 200 теңге береді. Ар жағында жаңа 200-300 теңге ұстап қалады. Оны енді не үшін түйдеді? Ер адамдар көбінесе ақшаны санамай қалтасын салып салады ана тиындарды. Соның үшін мына жолаушыларға айтарым, ақшаны міндетті түрде санаңыздар. Енді күнде қаншама клиент келеді. Мысалы 500 адам кірді деп айтайық. 500 адамнан каждыйына 100 теңге жегеннің өзінде 50 мың теңге шығады. Бірақ енді ана қыздар әрқалай жейді. Біреуінен 100 теңге жейді, біреуінен 3 теңге жейді, әрқалай. Одан бөлек мына продавецтер ана енді дүкен иелері ана журналға азық түліктің бағаларын бәрін жазып кетеді ғой, анау мынанша, мынау мынанша деп. Бірақ қыздар енді сол баға бойынша сату керек қой, кассир қыздар жаңа есептеу керек қой. Клиент келгенде мысалы ол дүкеннің иесінің қойған бағасын үстіне тағы да қосып тастады. Мысалы халваны мысалы алдым. 500 теңге ме дүкен иесі жазып кеткен. Ол 600 теңгеден 100 теңгеден сата береді. Міне, осыны оңбаған көп жаңағы. Кейде мына бір дүкенде оны қалай білдім? Оны бір дүкенде жаңағы екі қыз смена істейді ғой. Сонда бір қыз қымбаттап сатады да, екінші қыз арзан сатады. Міне, содан байқағам. Соның мына кафенің иелеріне айтарым. Кафенің иелеріне мына админ мен кассирлар екеуі ақылдасып алады екен де, ана меню бар ғой, мына кафенің иелері, мына асханалардың иелері бағалар менюға жазып кетеді ғой. Мысалы, палау 1500 теңге деп тұр ма? Ол жаңағы менюде жазып тұрған шетіне бағаларды жазып, сол бағаның бетіне жаңағы өздері қағаз жазып қояды екен, ана кассир мен жаңағы администраторлар. Мысалы 1500 деп тұрса 2000 деп жазып қояды. Ана хозяин бір келетін уақыттар болады, ақша жинап кететін. Ол кешке келе ме, таңертең келе ме, сол кезде келетін уақытта ана қайтадан сыпырып алып тастайды. Міне осындай оңбаған қыздар бар. Енді ана магазиндегі қыздардың кейбірі мына табысы бар ғой. Ол ана дүкен иесінен де көп табады. Дүкен иесі көрдің ме, мына аренда төлейді, светке төлейді, ана халдин тоғы жейді, ана жаңағы грушка төлейді, ана техничкаға төлейді, ана жаңағы кім еді жаңағы продавецке төлейді деген сияқты жаңағы. Оны шаруасы көп. Енді анау көрдің бе? Кассир 3 теңге төлемейді. Үстіне қос қойып, әр продукт үстіне қосып жей береді. Оның енді табысы білмеймін енді. Ол бір күнде 150 мың теңге мүмкін, 200 мың теңге ақша жеу мүмкін елден. Оның енді оған бөлек жаңа зарплата төлейді. Көрдіңіздер ме? Сондықтан енді мына дүкен, ана асхана, кафе істейтін мына иелеріне айтарым, дұрыстап тексеріңіздер, адам жібересіздер ме білмеймін. Көбейіп кетті ондай. Енді мен бір асханадан тамақ ішкем. Сол бір асханада бір қыздың өзі 3 рет тамақ ішкен кезде 3 рет нәтижеде. Мысалы 2000 теңгенің тамағын іштім, мысалы бір палау алдым деп айтайын, 1500, содан чай алдым. Чай алдым, бір стақан. Ол 3 теңге, сон нан, 200 теңге, сонымен 2000 теңге шығу керек қой. Ол анау 2000 теңге емес, 2700 теңге шығарып отыр. Соны мен айтам, қалай 2700 теңге? Дұрыс қой, сен чай алдың, нан алдың, палау алдың, дұрыс па деп өтірік мақсат болады да. Чай 300 теңге ғой, мен бір стақан чай алдым ғой, сонда ол қалай 1000 теңгеге шығып тұр деймін. Сен чайнікпен чай ішмеңіз бе, стақандап емес деп. Қойшы деймін. Ол 3 рет жегенде осылай не қылғанда жаңағы өтірік мақұл болып. Содан кейін мына тамаққа заказ бергенде даяшы келеді, даяшы қағазға жазады, алдыңа тастап кетеді. Сонда мына палау 1 деп жазады, нан 2 кусок деп жазып қояды, содан кейін чай деп жазады да 1 деп қояды. Ана жаңағы кассирдағы қыз соған енді төлейтін кезде чай 1 деп тұрғанда чайник деп оқып қалады, өтірік мақұл болып. Қойдыра алмай қойдым, осыны бар ғой. Мен сол кезде 3-ші ретінде ұрышқан кезде неге жейді, мен саған не рет айтым, алдында 2 рет жедің. Осы мен 3-ші рет подряд жеп отырмын дедім.
Тоны менің алдымдағы адам ақша түріп алып кеткен жоқ. Тура есіктің алдында темекі шегіп тұрған ғой. Сол мен айғайлаған дауысымды естіп, мынау ақша жеп тұр деп айғайлап тұр ғой. Мен шынымен дашасын дұрыс қайтардым ма деп қалтасын тексергенде 1000 теңге жеп қойған ғой. Тон қайтып келеді де, 1000 теңге жетпейді ғой. Сен неге толық қайтармадың дегенде, сен өзің кетіп қалдың ғой деп. Сен маған енді қайтарғанда ақшаны алдың ғой, бірақ неге сен 1000 теңге ұстап тұрсың деп анаған ұрысты ғой. 1000 қат бет қызармайды ғой. Мен сол кезде мына тамаша отырған қаншама адамдар отыр, солардың көзінше мынаны байқа, мына шайтан қыз мына барлықтарының ақшаларын жейді дедім. Ана қызарама деп. Мә қызармайды, 1000 қат бет сөйтті, ол әбден машықтанып алған ғой. Күнде жеп талай жыл болған ғой деймін. 1000 қат бет. Сондықтан енді бұндай қыздарды дұрыстап тексеріңіздер деп отыр мына қазақ халқына. Бұларды қайтадан кассаға жұмысқа кірмейтін деп жаңағы қол хат қойдырып, жаңа енді полиция шақырамыз ба, заңгерлермен ақылдасамыз ба, сондай бір нәрсе істеу керек. Қайтадан кассаға жұмысқа кіргізбейтіндей қылу керек. Енді ол ақша жейтін қыздар мені көрсе, сатқын деуі мүмкін. Мен сатқын емеспін. Мен сатқын емеспін. Мен ондай ұрыларға қарсымын. Мен наоборот, мені халық батыр дейді. Сатқын деп мына қазақ батырларын, халыққа жақсылық жасайтын, қазақты қорғайтындарды сатта, от міне сол сатқын. Менікі сатқындыққа жатпайды. Мынандай ораза айында осында ұрлықтың былығын айту ол үлкен сауап. Осында ораза айында не бір былықтар болып жатыр. Бәрін мен сияқты айтып жарысып, әр нәрсені өз орнына қоюға тырысыңыздар. Ораза біткеннен кейін тоқтап қалмау керек. Қай жерде не былық көрдіңіз, бәрін айтыңыздар. Түген орнына қою керек. Қазір міне ешкім күреспейді. Сен демесе мен деймен деп батырақ көз деп көрдің бе? Соның салдарына қазір адамдар білген істеп жатыр. Күнді қымбаттап жатыр. Бір магазинде қазір қымбат сатады, екінші магазинде сәл орташа сатады. Ол неге әр жерде бағалар әртүрлі? Біз енді қазақ халқына айтарым, күресіңіздерші. Біреу бастаса ғой дейді. Енді мен бастағанда мен бәрін орнына қоя алмаймын ғой. Әркім өз үйіндегі маңындағы кафе, жаңағы дүкендер бәрін жаңағы тексерсін сатушыларды. Соның мына жігіттерге айтарым, жаңағы жолаушыларға асханаға, кафеге тамашкен кезде менюді міндетті түрде тексеріңіздер, қараңыздар. Кейбір жігіттер бар, 4 жігіт келеді, мысалы тамақ ішеді, менюға қарамайды, тамақ ішеді, соң кассаға қанша болды дейді. Ана есептеп шығара салады, мысалы 17 000 теңге тамақ ішті кафеде. Ол 25 000 или 27 000 дей салады. Көрдің бе? Сіздің мына менюді қарамағанында пайдалан кетеді. Міне, көрдіңіздер ме? Сонда шайтан қыздар көбейіп кетті. Оны талай көрдік қой. Ондай былықты енді талай жігіттер онда басынан өткөрді, көрді. Бірақ ішіне сақтамау керек бұны. Әлеуметтік желіге мен сияқты айтыңыздар.